안녕하세요. 감사합니다. 사랑해. 시절에 드라마나 아우더마스 걸그룹에서 기대했네. 오늘 bizde 2 했지. Полиглот грек тілінен аударғанда көп тілді дегенді білдіреді. Екі шет тіл мамандығын тәмамдаған студент сәйкесінше әлемде ең көп қолданылатын екі тілді меңгеріп шығады. Ал бізде ағылшын қытай, ағылшын араб, ағылшын кәріс тілдері үйретіледі. Студенттерге екі бірдей квалификация ұсынылады. Бірі аудармасы, екіншісі екі шет тіл мұғалімі. Бүгін бізге екі шет тіл жайлы шетелдік қонағымыз айтып береді. Hello, hello. I'm Haejin Yu, Yu Haejin입니다. I'm from Korea. 지금 세계는 글로벌 시대입니다. 그래서 한국어, 영어뿐만이 아니라 아랍어와 중국어 또한 학생들의 미래에게 좋은 영향력을 미칠 것이라고 생각합니다. 그래서 쿠루카타 유니버시티에서 foreign language가 필요하다고 생각합니다. I think two foreign language and translation is a little bit different. Translation is more the focus on the get a job for a translator. But two foreign language has more, there is more chance. 2개 셋 틀린 단어다. 안녕히 계세요. 감사합니다. Bye. 다스피다 안녕. 뭐나 барлық жерді аралау үшін саған ағылшын тілі керек болады. Өзге тіл тірлік үшін, өз тілің бірлік үшін. Жастарымыз көп тіл білген сайын бәсекеге қабілетті, білікті маман болады. Мен кеттім, менің ағылшын тілі сабағым басталды.